Бүгін Алматыда халық жазушысы Сәкен Жүнісовқа ескерткіш тақта ашылды. Мемлекеттік сыйлық иегерінің аты жөні мен суреті бейнеленген ескерткіш белгі Зейінков және Бөгенбай Батыр көшелерінің қиылысында өзі тұрған көп қабатты үйдің қабырғасына ілінді. Інісінің айтуынша қаламгердің шығармашылық шарықтауы отбасының бақытты шақтары осы үйде өткен. Осы үйде ана кіші қызы дүниеге келді. Үш баласымен бірге тұрып осында. Осында талай өмірге дүние әкелді. Аманай заманай осы үйде тұрғанда туды. Сол сияқты бірнеше пьесалары. Бұл үй жаман болған жоқ. 12-ші этаж болғанымен. Содан кейін тұрды да бұл үйді артынан үй бергеннен кейін бұл үйді балаларын тастап өзі кетіп қалды. Өмірін шығармашылыққа арнаған тұлға жан-жақты, парасатты, өнердің әрбір саласынан өзін танытқан. Ол карикатуралар салған, домбыра, пианино аспаптарында ойнаған, ән айтқан. Шығармашылығын өлең жазудан бастап, прозамен жалғастырып 117 пьеса жазған. Кейін романдар да шықты. Бұл кісінің бір ерекшелігі оқырмандар тарапынан да, жалпы сын жазушылардың тарапынан да үлкен жоғарғы бағаға ие болған адам, сонысын мен де Сәкен Жүнісов болып. Енді жақсының аты өлмейді, ақының, ғалымның хаты өлмейді дейді ғой. Өткенде ғана ағамыздың әулетінен, отбасынан қаланың әкімдігі, әкімі Бауыржан Байбек мырза қатысты. Сол кісілер тарапынан ақан серінің домбырасы үлкен жәдігер біздің ықылас атындағы музейге табысталды.